Әйтелер бит, бу тұрмышта, бу дүнияда ике паласа бар. Бірсі ақ, бірсі қара. Ақның тағы да ағырақ икенін аңлайсың, көресің, сезесің, туясың келсе, қара паласа аша шығып қара дейлер. Білмеймін, керектір ме, жоқтыр ме, әлбетте керекмейдір. Анан айтелер, көп ерген таш шымарақ бола, көп ерген сайын көп көресің, көп білесің дейлер. Қазір енді бұ айтым бұ заманаға тура келмейдір, актуал төгілдір. Көп көрер үшін, көп білер үшін көп ереге керек төгіл. Үйде отырып, вайфайың ішлесе, мәтін әйбірін көресің де, білесің де. Әлі қайыр үзді төгіл. Интернет деп кіне үйде де отырмайбыз, оралашып тұрабыз, көрішіп тұрабыз, үйрішіп тұрабыз. Біз де тек тұрмайбыз деп ұзған елні концертмен шығып кеттік Сібір яғына. Бардық Түмен деген шәһәрге. Әлінің Түмені Сібір түгіл екен. Сібірі дәлші башлана екен. Түменде концерт түгелленді де, перде ябылды да, тезіне егіріп кіріп кеттік. Кім киіне, кім шешіне, кім аппарат жия. Хәр біріміздің өз іші, өз вазифасы бар. Ашығып ішлейбіз не үшін? Шынки екінші күні концерт Сургутта боласы. Аның шақырымларын мен айтмасам да, сіз өзіңіз де бек яхшы білесіз. Күні бойы, түні бойы барып, шул кешке барып үлгере алсаң, бек хош енді. Бөлмесіне кірдім де, яртылаш ішінген, яртылаш киінген басып тұрам, ішікке кімдір шақы. Айтам, қазір қа киінен де шығам, қа фотоға түшеміз деймін. Бір ханым, 40-45 жасында тіресіндедір енді, Рифат ю, мен қарсы көшерге түгіл, мен бір өтініш білен ғана кірдім дей. Айтам, апа, нендей өтінішсің? Міне концертіңде өзің сыйладың бит. Интернеттен бик көп хаттар келе, қызықлары бар, қызғанышлары бар, тәнқитлеп язушылары, мақтап язушылары бар. Шуннан соң бір язмыш турында сыйладың. Хәм шушы язмышқа атап жыр жырладың. Мен сеңа хат язып тұрмайм. Мен сеңа өз язмышымды қазір бейне-бейне сыйлаймын да, сен шушы язмышқа үсте болды енді. Шушы язмышқа жыр жырларсың дей. Ей, мейтам апа, мен бит кім ішіндер жырлаушы, кім ішіндер мұрлаушы. Міне, елда-елда бір апа айткен еді, бір абай айткен еді, сүйлей баштасам, дем аннан тамашашылар айтыр, Рифат өзі өлеп шығара баштаған екен мінді әкиетлеріні деп. Шокыра, ғафу етігіз деген ем, болмас мұ дей? Дем, йок, ешікні бәрдіңді шығып кетті, ярар деп. Ол шығып кетті, әмәдәләкен аның үмітлі, сағышлы, ялварулы, зәп зәңгәр көзләрі менің көз алдымнан, қамшушы бөлмәден юғалмай тұрдылар. 2 минут ұшқа келе алмайша тұрдым да, айтам, тоқтайлысың, бұл кірген кішіні тыңларға керек еді бетінде. Үске құртқын үлдім де шығып шаптым бұл ханымның артынан. 50 метрда кетмеген ей, мәдәнет ертім. Бұл апа кіргіз, сүйлегіз. Рифат, бір күнге де айтмеген, бір күнге де оңнатмаған язмашымды сеңа сүйлермін деп келдім дей. Мен ғана түгіл, түркімдегі біттін егіт қызлар бірге басып тыңнадық, отырып тыңнадық, диктофонға да яздым, хат етіп те язған едім. Оны енді олай оқып тұру керек болмас, әйтіп кіне ұзам. Не үшін? Қазір жырлана шық жырыны бір сөзді айтмеше жырласам, өзім де жеткір алмам, сіз де нек жырлады екен бұл бала бұл жырын деп ойлап отырасыз. Бұл ханым сөйлеп кетті. 17 жасында толмаған еді. Көрші шиуаш жігіті Мишадан екі егізек бала таптым. Үш күн, үш түн әті, қайырш біленді, құл біленді, елі-елі, елата-елата қинады. Кәфірден кәфір таптым, балаларын кәфір, тұрмышыңны кәфір еттің. Біздің қойлаға тап жүрдің, сені ятсыз, сен фәлән. Анда әйтілген сөзлер, анда қиналған қиналылар. Мен жәхәннәмнің бір түрі деп көне көз алдыма кетірем. Әлі балнецінен яғағына шығыма қарамастан, туғанлардан бек көп сөздер ештірге тұры келді. Жетмесе милициялар келіп дапырылсылар. Қойадыр қол қойдырталар, қойадыр язу яздырталар. Өз қалетімні өзімді аңламай тұрған уақыт. Қазір енді аңладым. Балиғы болмаған баланы күшләді деп, Миш үстіннен өзім қарайзе язғанмын екен. 15 жыл берділер Мишыға. Бек ерте тапқанға балаларымда тірнәкләнмеші тұдылар. Әтиәнелер мені де балаларында қорап үстіре. Әмін нәрсе, мен өзімді бала. Күн сайын дерлік Мишыға хат язам. Бір күн, үш күн, бір жыл, 5 жыл хат яздым. Бір хабар, бір сәлем хаты жоқ. 10 жыл болды дегенде бір хат келіп түсті. Мен ол хатты алуларым, аны тыюларым, көзімнен яшылар мүлдіреп түгіл. Әс сибіліп-сибіліп ақтылар. Хатны ашсам, хатта бары тек біргіне сөз. Көрі алмайым деп язған. Туғаннары жеткірген көремсің. Менім арқада екенім бек яқшаңлаған. Әш ұшы 10 ел ішінде мені көп мү үгітледілер. Күтме, ол бары бір аннан қайтмай. Қайтса да ол бары бір сенің білен болмай. Сен бет әлі еш, балаларыңа тек керек, өзіңе ер керек. Ана фәлен бар, тігі бар, бұ бар. Барысында кері қақтым. Шынки көңілім, жаным, тәнім білен. Мен Мишыны қидым. Аңа тұғыр болып анығына күттім. Міне енді әтиәнелерден айырым башқа шығып, малайлар білен тұрмыш кете башладық. Малайлар да өсіп, 9-шы сыныфқа жеттілер. Шығарылыш кешесі. Мишының туғанларынан хабар ешіттік.
Мишинада нәқ шушы күнні шығаралар екен. Иде матур ғына түгерек күні табын ясап, қайтса бәлкі бізге де кірір әлі деген үміт біле күттім. Міне қайтыр, міне қайтыр. Қайтты! Әммәді ләкін иге түгіл. Ғына түгерек күні табын ясап, қайтса бәлкі бізге де тұры зиратқа қайтты деді де, күш қырып шылап жіберді бұ қаным. Біз мұның ішік тұнышландырыға білмейміз. Кім су бере, кім дару бере? Мейтем апа нәрсе болды, нендей зират, нәрсе сөйлейсіз сіз? Бұ қаным тұнышланғаннан соң дәуам етті. Малайларым мотоциклға отырып, шығарылыш кешесіне урманға кеткендері. Шұндан қайтышлық қама шоферы абайламышы, балаларымны таптады деген хабар келді. Соңғы үмітім де үзілді. Балаларымызды да жерлеп қойдық. Күн сайын дерлік зиратқа барам, балаларыма дұға қылам. Миші білен де бары тек шұндағына күрішеміз. Аяғына тізленіп, ялынып, ялварып бұлар қапылар сұрайым. Біргіне сіз, бәхіл бұл, бәхіл бұл. Күнде ертен, үшке барралынан зират аша ұзадырайым. Бір күнді кірдім, Миші ең. Мені көрірге тілемедір енді деп ұлап, кеш бардым. Кеш те ең. Тағын шол туғанларынан ешеттім. Бек ауыр, бек яман шерлегіп, онкологийскіда больницада ята екен. Бұ халіне іші төбілен егіріп бардым. Қышақлашып елаштық. Ярты сағат мені қышағыннан жібермей тұрды. Миша, жаным, бәғірім, қой! Сұңғы күндерімізді, сұңғы минуттарымызды бірге ауыздырайық. Менің біз сенден башқа кімім де жоқ. Мен Миша түгіл. Біздің ислам, мұсылман дінін қабыл етіп, есімін де Мұхаммед деп өзгерткен. Бек қайтыр едім де жаным, врачлар енді диагнозды берділер. Яшар яшамас екатна уақытын қалды деділер. Екатнадан артығырақ яшады яшауын. Әммәді ләкін ол да қалдырып кетті деді де, бапа қол сілтеп бөлмеден шығып та кетті. Әбіз түркімдегі 12 егіт қыз, нешік бағана күбік шушы қанымны тыңлап тұрдық, бағана күбік ұзатып қалдық. Бір юатырлық, тыныштандырлық, жылы сөзгіне де табалмадық. Шушы қалар көңіл қылларын сықыратып бергеннен соң, Қазанға қайтқаш, яқын аралашушы авторым Айдар Темірбаевқа бейне-бейне шушы хәлләрін сөйләгән ем. Әнем, бұ бейт кіші язмышы. Язмышларға бейтараф боларға ярамай. Жауап етіп, жырын яз еттеп, Илсер Иқсановы деген шағырабы сөздерін язды. Айдар Темірбаев кейін ижат етті. Қалдырма десем де, кетесің. Кетесің қалдырып ғымірге, Язмышты біз бірге, Мінесі талына, Нешік соң бір өзі мінерге. Қалдырма десем де кетесің, Йоқ енді кетесің бірнеде. Язмышты біз бірге, Мінесі таулары, Ешіліп түштіле ғымірге. Қалдырма десем де кетесің, Йоқ енді кетесің бірнеде. Язмыштың біз бірге, Мінесі таулары, Ешіліп түштіле ғымірге, ғымірге. Қалдырма десем де кетесің, Тоқтата алмыш ол бір кімде. Язмыштың біз бірге, Мінесі тауына, Нік керек бір өсіп мінерге. Қалдырма десем де кетесің, Йоқ енді кетесің бірнеде. Язмыштың біз бірге, Мінесі таулары, Ешіліп түштіле ғымірге. Қалдырма десем де кетесің, Йоқ енді кетесің бірнеде. Язмыштың біз бірге, Мінесі таулары, Ешіліп түштіле ғымірге, ғымірге. Қалдырма
sende gidesin. Birim mi canımın yartısı? Yazmıştın biz birge Münesi dağında yarım ay yaktırtkan yartısın. Kaldırma desem de gidesin, yüreğimde gidesin birine. Yazmıştın biz birge Münesi dağları işilip düştüler ömürge. Kaldırma desem de gidesin, yüreğimde gidesin birine. Yazmıştın biz birge Münesi dağları işilip düştüler ömürge, ömürge. Yazmıştın biz birge Münesi dağları işilir ömürge, ömürge. İşilip düştüler ömürge. Бик зур рахмат сизге. Инди ох. Бик зур рахмат. Кирели бишни. Ай, рахмат, бик зур рахмат. Үзегде бик зур рахмат булганыгызга келип, исен сау. Давай, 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 давай. Ким? Хабирабыз. Алмас, я рахмат, бик зур рахмат. Үзегизге рахмат, исен. Бик зур рахмат. Инди шундан да бул сагынычлы жыр болсо да, бул жырны башкарууга тырышып караганда деп айтып келе. Мындай хәлләр, мондый язмышлар, мондый хәлләр беребезнең дә башына килмәсен. Барыбыз да лаеклы, шуннан да парлы булып, матур булып, иңне иңгә тирәп, соңгы сулышларыбызга кадәр куанып, шатланып, шушы түгәрәк дөньяларны түгәрәк итеп, җырлап биеп яшәүләр насыйп булсын дигән теләктә генә каласы килә әлбәттә.